Қазақстан Әзірбайжанға тұңғыш рет жүк локомотивін экспорттайды. Шетелдіктердің таңдауы не себепті біздің елде жасалған транспортқа ауып отыр? Оның ерекшелігі һәм мүмкіндігі қандай? Толығырақ транзитті Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Биыл Қазақстан Каспийдің ар жағындағы мемлекетке 8 жүк локомотивін экспорттауды жоспарлап отыр. 2014 жылы электровоз құрастыру зауыты мен Әзірбайжан темір жолы компаниясы арасында 50 локомотивті жасап шығару жөніндегі келісім шартқа қол қойылған. Бұл сол жұмыстың бастамасы. Қазіргі таңда электровоз құрастыру зауыты осы бағыт бойынша тиянақты жұмыс істеп жатыр. Жұмысшылар локомотивтердің әр бөлшегін аса сақтықпен құрастырып, сапасына қатты мән беріп отыр. Өйткені ауыр салмақты жүк локомотивтері көршіміздің қойған арнайы техникалық талаптарына және ТМД елдерінің стандарттарына сай жасалуы тиіс. Біз ең алдымен мүмкіндігімізше тұтынушыларымыздың талап тілегіне назар аударамыз. Ол трамвай, метро, электровоз болсын. Қазақстан мен Әзірбайжанның темір жол саласы көрші елдермен қарым-қатынасын нығайта түседі деп ойлаймыз. Неге Әзірбайжан? Өйткені ол мемлекет қарқында дамып келе жатыр. Жібек жолын дамыту, кеңейту тұрғысынан үлкен істер атқарды. Отандық мамандардың қолымен құрастырылған локомотивтер бұдан былай шет елдерде жүйткіп жүретін болады. Зауыт жұмысшыларының айтуынша, локомотивтерді жасау барысында ең алдымен тапсырыс берген мемлекеттің жыл 12 айдағы ауа райы бірінші кезекте назарға алынады. Оның өзіндік себебі де бар. Бұның енді ыстыққа нелері шыдамды. Шет мемлекеттің өз сол Әзірбайжан мемлекетінің нес ауа райына өз бейімделіп жасалған. Әр біз шет мемлекеттерге құраған сақы заказ кегенде, олардың сол ауа райы климатына байланысты құрастырамыз локомотивтарды каждый. Өзімізге құрастырған локомотивтар, кезеттер, олар өзіміз ауа райы күрт жылып, күрт суығаннан кейін олардың біздікі суыққа ыстыққа да шыданды. Әзірбайжанға жөнелтілетін локомотивті -25-тен +50 градусқа дейінгі температурада пайдалануға болады. Ол 9000 тоннаға дейін жүк тасымалдап, сағатына 120 км жылдамдықпен жүре алады. Сондықтан да әлемдегі ең қуатты электровоздардың қатарына жатады. Мұнда орнатылған қозғалтқыш қуаттылығы 8,8 мегаватт, яғни көп энергияны қажет етпейді. Техникалық қызмет көрсету кезінде де шығын аз кетеді. Бұған зауыт мамандары кепілдік береді. Бүгінгі таңда біз Өзбекстан, Грузия және Украина елдерімен өзара коммерциялық қарым-қатынасты орнатып келеміз. Дәл қазір тікелей Өзбекстанмен техникалық сипаттаманы талқылап жатырмыз. Сондай-ақ Грузиямен жүк электровоздарын екі жүйемен жіберу мүмкіндіктері бойынша келіссөздер жүргізілуде. Сәуір айының ортасында Украинаның темір жол саласының өкілдерімен кездесіп, екі жақты кездесулер өткіздік. Бұл елдің потенциалы өте жоғары, өйткені олардың жылжымалы құрамы ескіріп қалған. Украина алдағы жылдары 400-ге жуық электровозға тапсырыс беруді жоспарлап отыр. Локомотивтер алыс қашықтықтарға жүк тасымалдауға арналған. Сондықтан ұзақ уақытқа созылатын сапар кезінде машинистің еш алаңдамай, жұмысын нәтижелі атқару үшін барлық жағдай қарастырылған. Қанша дегенмен жүктер діттеген жерге дін аман жетуіне бірінші кезекте осы маман жауап береді. Мұндағы кабина үй жағдайынан еш кем емес. Климат бақылайтын қондырғы қажетті температураны реттеп отырады. Тамақты әзірлеп, тіптен оны тоңазытып сақтауға болатын жерлер де бар. Кабина қауіпсіздікке байланысты қолданыстағы стандарттардың барлығына сай құрастырылған және оны басқаратын мамандар үшін барынша жайлы етіп жасалған. Бұның енді құрастырылғанына почти мөлшері жарты жылдай болды. Өйткені бұның өзгерістері сол есептеліп, бұны бір құрап, оны қайттан сол мемлекеттің несіне, ауа райы несіне байланысты қайттан арғай переделік бар, арғай нет дамытылып атыр. Енді ала бұйыртса, осы сентябрьде барат өзі мемлекетіне. Бұл локомотивтерге 40 жыл сапа кепілдігі беріледі. Осы аралықта қандай да бір ақау табылса, зауыт қызметкерлері сол елге барып, жөндеуді өздері жүргізеді.
Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, локомотивтер осы зауытта құрастырылып шығарылады. Әр цехта жұмыс кезең-кезеңімен атқарылады. Бұл цехта бірінші басталатыны передний балкы мен задний балкы бәрі осы жерде жиналады. Осы жерде қалай жиналған маңызды, өйткені осы жерде кішкене размерлері, өлшемдері дұрыс болмаса, ары қарай дұрыс болмайды. Қисық болып қалуы мүмкін, басқаша неме болып кетуі мүмкін. Сондықтан да ең маңыздысы осы жерде дұрыс жиналу болып саналады. Локомотивтің қаңқасы жасалынып болғаннан кейін басқа да бөліктері орналастырылады. Ары қарай дәнекерлеу жұмыстары жалғасады. Құрастырылатын құрам жүк локомотиві болғандықтан оның салмағы да ауыр. Сондықтан мамандар әр детальға мұқияттылықпен қарайды. Өйткені локомотив құрастырылып біткен соң ақау табылса, қайтадан жөндеу біраз қиындық туғызады, әрі уақыт шығындайды. Біріншіден басталатыны қойылады кабина, боковой стенкалар қойылады. Оның бәрі сваркаланады. Содан кейін ішкі опоралары қойылады. Опораларын қойып, сваркалап, және сол жақ, оң жақ қабырғаларын түзетеді. Бұдан кейін дәнекерлеу бөлімінен келген қаңқаны әрлеу жұмыстары басталады. Алдымен локомотив қаңқасы жуып, тазартылады. Содан кейін арнайы E8 деген камерада өңделеді. Бұл жұмыстар не себепті керек деп ойлайтын боларсыз. Өйткені тазартылған локомотив қаңқасы оған жағылатын бояуды ұстап тұруы тиіс. Одан кейін оны біз басқа камераға шығарамыз, E2 деген камераға шығарамыз оны. Оны сол жерден грунтовка шашамыз. Грунтовка шашқан соң біз кептіру жұмыстарына қоямыз. Сосын оны E4 деген камераға шығарып шлиповать етеміз. Шлиповкадан кейін оған шпаклевка жағылады. Шпаклевка жағылу себебі қаңқаның тегіс болуы, оған екі рет жағылады. Одан кейін барып, біз тағы да краска шашамыз, одан кейін лак шашылады. Әрленіп болған локомотив қаңқасы құрастыру цехына жөнелтіледі. Бұл цехта екі участок бар, кабельді участок және құрастыру участкісі. Бірінші біз кабельді участокке кабельдерді кесуден бастаймыз жұмысты. Кабельдерді кесіп, жоғарғы вольтты және төменгі вольтты кабельдерді дайындау участоктарына жібереміз ол кабельдерді дайындап. Төменгі вольтты кабельдерді жинақтаймыз, және жоғарғы вольтты кабельдерді жеке-жеке жинақтаймыз. Сонымен қоса бұл участкіге біз басқару пультін жинақтаймыз, және құрастыру шкафын жинақтаймыз. Қаламқас күні кеше ғана оқуын тәмамдаған жас маман. Дипломын қолына ала сала, бірден осы зауытқа келген. Жас болса да, жұмыстың қыр-сырын меңгерген ол, құрастыру цехының белсенді жұмысшысы болып жүр. Үшінші постта жаңағы трансформаторларды, шкафтарды, төменгі және жоғары вольтты шкафтарды, қауіпсіздік шкафтарын, катушкаларды орналастырады. Одан кейін төртінші постқа барады, төртінші постта оның төбесін, крышасын жабады. Және де оны тексеруден өткізеді. Диэлектрика жүргізеді, жоғарғы және төменгі вольтты кабельдерді контакт бар ма жоқ ба, солардың бәрін тексереді. Қазақстан Орта Азия мен Кавказ аймағындағы электровоздардың жалғыз өндірушісі. Ал Астанадағы зауыт өлкедегі теміржол өнеркәсібін жаңғыртып, өңір экономикасын дамытуға ат салысып отырған ең ірі кәсіпорын. Жұмысымыз осындай, ауыр да, қызықта жұмысымыз. Мен бәрімізге ұнайды, маған лично ұнайды жұмысым, қызықты. Осында электровоз істеп жатқанымызға, біз жаңа электровоз шығаратқанымызға мен өте қуаныштымын. Электровоз құрастыру зауыты тек Әзірбайжанға локомотив экспорттаумен шектеліп қалмақ емес. Өзгеде шет мемлекеттерден ұсыныс түссе, қуана қабылдауға әзір. Осылайша компания халықаралық нарықтағы ауқымын кеңейтуді мақсат тұтады. Шамамен 3000 шақырым ұзақтыққа созылып жатқан Әзірбайжанның темір жол жүйесі аймақтағы байланысты жалғап тұрған маңызды көпір ретінде басты рөл ойнайды. Сапалы локомотивтер Ресей мен Иран, Қара және Каспий теңіздері арасындағы байланысты дамытатын қатынас құралына айналмақ.